Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Біз бүгін тригонометриялық функциялардың анықталу облысы және мәндер жиынын ұғып түсініп алатын боламыз. Сіздермен бірге болатын Сұлу апай. Мынаны ескертейін оқушыларым. Есеп шығару барысында жаттанды түрде емес, егер функция туралы жақсы мағлұмат алсақ, оның анықталу облысы мәндер жиын туралы теориялық білімді жақсы алсақ, біз есеп шығарудан қиналмаймыз. Сондықтан уақыттарыңды бөліп, мына сабақты толық қарап шығуға мен кеңес беремін. Алдыменен біз тригонометриялық функциялардың ішінде мектеп бағдарламасында 4 функция өтеміз. Негізі тригонометриялық функциялары 6-тау: синус, y-тең синус x, y-тең косинус x, y-тең тангенс x, y-тең котангенс x. Осы 4 функция бізде мектеп бағдарламасында оқытылады. Қазір бірінші функциямыз y-тең синус x функциясы. Y-тең синус x функциясы. Әуелі анықталу облыс дегенімізде соны қарайық. Анықталу облыс деп, мына x-тің қабылдайтын мәндерін айтады. Қазір мен мына жерге шеңбер салып қойып тұрмын және мынандай x, y осын салдым. Байқап отырсаңдар, x өсін үлкен екі жағына кең көлемде салып, y өсін шектеп тұрмын. Мына жердегі шеңберде, бірлік шеңбер, радиусы 1-ге тең шеңбер, осы шеңберде мен y өсін ғана көрсетіп тұрмын. Ал x өсін бос қойып тұрмын. Неге екенін қазір түсіндіремін. Y тең синус функциясын айтқан кезде, жалпы синус деген ұғымды айтқан кезде, біздің көз алдымызда тек y осы елестеу керек. Міне y осы. Y осының жоғарғы жағында 90 градус тұр. Бізде 0 градустан басталады ғой, шеңберіміз 360 градусқа. Мына жерде 0 градустан кейін қайтадан 360 градус келіп тоқтайды, білесіңдер. Ол айнала береді. Екі бағыт бар бізде. Сағат тіліне қарсы бағытты оң бағыт дейміз. Сағат тілімен бағыттас бізде теріс бағыт болады. Қазір неге мен синус функциясын айтқан кезде мына екі жерді ашық қалдырып тұрмын? Өйткені синус 0 градуста жоқ және 180 градуста жоқ дегенді білдіріп тұр. Бұл деген сөз синус 0-де 0-ге тең, 180-де 0-ге тең дегенді білдіріп тұр. Ал 90 градусқа келіп тұр бұрыш, мына жерде 1 деген санды көрсетіп тұр, яғни мына шеңбердің радиусы 1-ге тең деп айттым ғой. 90 градусқа келген кезде 1-ге тең синустың мәні 1, 90 градус. Ал мына жерде 270-ге келіп тұр, мына жердегі қашықтық, бұның да ұзындығы 1-дей, бірақ y осының төменгі жағы бізде теріс болып саналады ғой. Минус 1, минус 2 деп. Соның минус 1-ге тең болып тұрған мәні, яғни біздің шеңберіміз радиусы 1-ге тең. Демек, бұдан шығатын қорытынды, синус 90 градуста 1-ге тең, 270 градуста минус 1-ге тең. Осы шеңберді біз былай деп алайық. Мына 0 тұрған нүктеден мен қайшымен қидым, сөйтіп мына шеңберді бөліп соғыздым дейік. Сол кезде бізде шеңберіміз мына нүктеден басталады. Неке, мынау 0 нүктеміз мына жерде тұр деп есептейміз. Мынау біздегі 0 нүкте. Және әр қайсысын көріп отырсыңдар ғой, 0, 90, 180, 270, 360. Әр қайсысының арасында 90 градус бар. Мен мына жерді былай-былай көрсетіп қояйын. Әдейі бөлік-бөлік сызықтармен. Бұл енді жоқ сызықтар ғой. Мен әдейі қоймай тұрмын ғой. Сол әр қайсысы 90-90-нан. Демек, мына жердегі 0-ден бастап x-ке қарай біз 90 градустан бөлейік. 90 градус. Оның астында бізде пи бөлінген 2 дегенді білдіреді. 180 градус үстіне жазсам да болады. Мына жері 270 градус, 360 градус. Мына 360 градус бізде 2 пи. Жоғары жаққа 2 пи деп қояйық. Мына бізде 3 пи бөлінген 2. 180-іміз пи. Ал 90 градус, мына жоғары жағына жазайын, пи бөлінген 2 дегенді білдіреді. Жаңа айттым мен, сағаттың тіліне қарсы бағыты оң болады, ал сағат тілімен бағытта теріс болады. Енді біз 0-ден төмен қарай жүрек, 0-ден төмен қарай жүрсек, мына жер бізде минус 90 градус болады. Минус 180, минус 270, минус 360 болып келеді. Демек, мына алған сандарымыз x өсінің екінші 0 нүктесінен солға қарай теріс бағытта болады. Минус пи бөлінген 2, минус пи,
минус 3 пи бөлінген 2, минус 2 пи. 2 жағы симметриялы болды. Енді мынаған қараймыз. Синус 90 градуса неге тең? 1-ге тең. 90 градус бізде мынау. Мына жерден біз бірлік кесінді алайық 2 жағынан. Мына жерге 1 деп қоямыз, е? 1. 1-ге тең, яғни 90 градуста 1-ге тең. Екеуінің қиылысқан жері міне мына нүкте. Ал синус 0 градуста 0 деген нүкте бізде ол мына нүкте. Синус 0 де 0-ге тең, 90 да 1-ге тең. 180 градуста синус 0 қайтадан x сөзінің бойын қараймыз. Әрі қарай 270 градусқа келдік. 270-ге келген кезде минус 1-ге тең. Минус 1, 270 пен минус 1-дің қиылысқан нүктесін қарастырсақ, мына жер бізде минус 1, 270 пен минус 1-дің қиылысқан нүктесі неге мына нүкте. Ал 360 градуста қайтадан 0 нүктесімен беттеседі. Мына нүктеге келеді. Демек, біз қазір осы нүктелерді бастырып қосатын болсақ, мен мына қазір енді осыны бастырып қосайық. Мынау синус функциясының оң жағындағы графигі. Дәл сол сияқты минус пи бөлінген 2 деген минус 270 минус 1-дегі мәні мінекі мына жерге келеді. Минус 1 мен 2-нің қиылысқан нүктесі. 180 градуста минус 180-де 0-ге тең. 3 пи бөлінген 2 ол 90 градустың үстіне келеді. Ол бізде келеді 1-ге. Тең болып қалады. Ал 2 пи қайтадан 0 градуста ол 0 нүктесімен беттесіп графикті қияды. Қазір осы графиктің екінші жағын салайық. Біздегі мына шыққан графикті оқушылар синусоида графигі деп атайды. Графиктің аты синусоида. Қарап отырмыз. Мына график толқын, толқын болып тұр. Жоғарғы жағы бірден өтпейді, бірден шектеледі. Төменгі жақта минус бірден шектеледі. Ал біздің сабағымыздың тақырыбы қарандар, тригонометриялық функцияның анықталу облысы дейді. Анықталу облысы деп x-тің қай жерден басталады, соны сұрап отыр. Мына жерде бізде әрі қарай кете береді, шексіз. Өткені шеңбер айнала береді ғой. Оң жақпен де сол жақпен де айнала береді. Олай болатын болса, берілген функциямыздың анықталу облысы, мына x-тің қабылдайтын мәндері минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін дегенді білдіреді. Немесе барлық нақты сандар жиыны деген. Ал мәндер облысы деген, немесе мәндер жиыны деген Y-пен айтатын нәрсе. Y-тің төменгі жағы нешеде тұр? Минус 1-да тұр, жоғарғы жағы плюс 1-де тұр. Демек, Y тиісті минус 1 менен плюс 1-дің аралығы деп жауап береміз. Бұл Y-тен синус X функциясының графигі және анықталу облысы мәндер жиыны. Келесі Y-тен косинус X функциясы. Бұл функцияны алғанда қарап отырсыңдар, енді тік емес сызық, x сызықты алып тұрмыз. Олай болатын болса, біз косинус функциясын айтқан кезде, косинус функциясы x осымен айтады екенбіз. Қарап отырсақ, бұл жерде неше градустардың тұсы бос тұр? 90 градустың тұсы бос тұр, және 270 градустың. Демек, косинус 0 градуста мәні бар, 180-де мәні бар екен. 0 градуста косинус 1-ге тең. Яғни радиусымыз 1-ді беріп тұр, ал 180 градуста оның да ұзындығы 1-ге тең, тек бағыты минус 1-ге тең болып тұр. Ал 90 градуста және 270 градуста косинус 0-ге тең. Дәл осы сияқты жаңа біздің мына бірінші график сияқты бұл екінші функциямыздың да қазір графигін салайық. Енді қараймыз. Косинус 0-де 0 градуста 1-ге тең. Демек косинустың мәні 0 болып тұрғанда мына жерде 1 деп қояйық. Төменгі жағына осыған теңестіріп, минус 1-ді аламыз қарама қарсы. Екеуі тең болу керек, шамалы жоғары қалайға. Қазір осы бойынша мәнді беріп отырамыз. 0 де 1-ге тең, яғни бірінші нүктеміз біздің 1 екен. Екінші, 90 градуста косинус 0. Мынау бізде 90 градус.
Әне 90 градус. 90 градуста косинус 0. Қияды дегенді білдіреді. 180 градус. 180 градуста косинус минус 1. Екеуінің қиылысқан жері. Мына жерде бізде минус 1. 270 градуста жоқ. Тағы да осы қияды деген сөз. Ал қайтада 0 градуспен 360 теңеседі ғой. Сол кезде ол нешеге тең болып тұр? Бізде 1-ге тең болып тұр. Қазір осы нүктелерді бастырып, график салайық. На графиктің жалғасы қазір екінші жағына кетеді. Біз былай жасаймыз графикті. Неке, мына жерде 360-ға тең болғанда 1-ге тең болады дедік қой. Сол графикті жазып қояйық. Мына жер бізде 270 градус. Мынау 360 градус. Қазір осыларды. Мына жерден тағы былай түсет, жалғасып кете береді. Келесі, осының жалғасы бізде екінші жағында болады ғой. Минус 90 градус, минус 180 градус, минус 270 градусқа және минус 360 градус. Қазір сәйкесінше 90, минус 90-да қият, және 270-де қияды. Минус 180-де айналып төмен жақпен барамыз қоп, сонда да мәні минус 1-ге тең болып тұр. Минус 1-дегі мәні мына жерде, мына былай қарай қояйық, мына қиятын нүктесі 0-де 1-ге тең, мына жақта 270-де қияды. 360-да минус 360-ын қайтадан 0 градусқа келеді. Бізге 1-ге тең болады, оны мына жерде жоғары қазмен былай қояйық. Ал қазір осы графикті салуға тырысайық. Бұл графикте жаңа синустағы сияқты жоғарғы жағынан бірмен шектеледі. Көріп отырмыз, меке. Жоғары жақтан бірмен шектеледі. Төменгі жағынан минус бірмен шектеледі. Минус бірмен шектеледі. Және синус x функциясы координата бас нүктесінен өтті, ал бұл y-ді 1 деген нүктеден қияды. Бұл функцияның графигінің аты y-де косинус x функциясының графигі косинусоида деп аталады. Бірінші график синусоида. Мұнда да анықталу облысын, жаңа функция сияқты мәндері облысын жазайық. X-тің анықталу облысы дәл синустағы сияқты минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін, немесе r деп қоямыз. Ал мәндер жиыны минус 1 мен плюс 1-дің арасында. Минус 1 және плюс 1. Міне екі функция үшін анықталу облысы және мәндер жиыны осындай. Қазір тангенс және котангенс функциялар туралы айтатын боламын. Келесі енді y-тен тангенс x функциясының қасиеттерін түсіндірейін. Анықталу облысы мәндер жиын, ол үшін тангенс деген функциямыз біздің нені неге қатынас екен еске түсірейік. Тангенс x тең синус x-тің косинус x-қа қатынасы. Ал біз білеміз, бөлшектің негізгі қасиеті бөлімі неге тең болмау керек? 0-ге тең болмау керек. Біз өткенде кесте көрсеттім, сонда да тангенс қай градустарда анықталмаған, яғни косинустың 0-ге айналатын мәндерінде тангенс анықталмаған. Демек 90 градуста және 270 градуста. Қазір осы тангенс x функциясының мәндерін қарастырайық. Мына жер бізде 0 болсын. Косинус x 90 градуста 0-ге тең болады, және 270 градуста, немесе 0 градустан айналып кетсек, минус 90 градус, олай болатын болса, біз қазір шегара жасаймыз. Минус 90 градус пен плюс 90 градусқа мынандай шегара қойып қоямыз. Қазір мына жерден екі жағынан бірдей белгілеп алайын. 18. Қазір мына нүктеден біз шегара жасап қоямыз, мынандай үзік сызықтармен бөліп қояйын. Бұл деген сөз тангенс функциясының шегарасы, яғни тангенс функциясы неше градустарға жоламайды.
90 градусқа, яғни пи бөлінген 2, және минус пи бөлінген 2. Осы 2 аралықта жүреді деген сөз. Тангенс 0-ден не кетсең, синустың 0-дері ғой. Тангенс 0 градуста 0 кетсең, онда координатаның бас нүктесі. Ал 45 градус, 90 градустың жартысы 45 градусқа пи бөлінген 4. Сол кезде неше кетсең болады? 1 кетсең, мына жерде 1-ді қойып қояйық, мына жерде 1 деп қояйық. Ал минус 45 градуста минус 1-ге тең болады мына жерге. Әр қарай сандарды тауып жаза берсе болады. Тек мен қазір осы синус тангенс x функциясының графигін мына түрде көрсетейін. Яғни координатаның бас нүктесінен өтетін мына жаққа дейін келеді. Бірақ мына берілген шекарадан, мына берілген шекарадан ешқашан шекараны қимайды. Шексіз жақындай береді дейміз. Шексіз жақындай береді, бірақ ешқашан мына шекараны қимайды. Мына берілген функция тангенстің графигі. Осыған қарап отырып, анықталу облысы мен мәндері жиынын айтатын болсақ, анықталу облысы минус пи бөлінген 2 мен пи бөлінген 2-нің арасы, әрі қарай сосын периодты қоса береміз. Кейін өтеміз ғой период деген тақырыпты, сондықтан мен қазірге тек минус пи бөлінген 2 менен плюс пи бөлінген 2-нің арасындағы шекарада деп жазып отырайын әзірге. Әрі қарай, ал y-тің мәні минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін кетеді. Y тиісті минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін, немесе r дегенді білдіреді. Қазір енді y-тен котангенс x функциясын алайық. Котангенс x функциясы тангенске кері. Ол бізде котангенс x тен косинус x-тің синус x-қа қатынасы. Демек, котангенс үшін синустың 0-ге тең болатын нүктелері қабылданбайды. Ал олай болатын болса, қазір осы котангенс x функциясының графигін салу үшін осындай тангенстағы сияқты ординат абсциса осьтерін салып қоямыз. Және бұның шекарасы қандай? Синус 0 градуста 0-ге айналады. Сосын неше градуста? 180 градуста. Демек 0-ден кейін 180-ді қойып қояйық мына жерге. Бізде қазір мына жерден 0-де 30 мына жер 180 градус болсын. Яғни пи деп қояйық. 0 мен 180-нің қақ ортасы бізде 90 градус. 0 мен 30-15-ні ортасы бізде мына жер. Жаңаға тангенстің шекарасы минус пи бөлінген, плюс пи бөлінген 2 болды ғой. Ал котангенстің шекарасы мына y осі менен пи бөлін, пидің, қазір мен штрихтап қойып отырмыз. Шекарасы мынау болады. Мына екеуі шекара болады. Ал котангенс тангенске кері ғой енді. Соның графигін салған кезде котангенсте косинустың 0-дерінде айналады, яғни неше градуста? Мына жер бізде 90 градус пи бөлінген 2. 90 градуста косинус 90-да котангенс 0-ге тең болады. Демек мына нүктеден өтеді. Ал 45 градусына 0 мен пидің арасында 45 градусқа келген кезде 1-е мына жерге келеді. Мына жер бізде 1 болсын. 1-ге келеді. Ал әрі қарай 135 градуста минус 1-ге тең болады. Мына жаққа келеді. Демек котангенстің графигі бізде мына тұрғыда болады. Қараймыз. Жаңағы сияқты шекараға, мына жерде неге? Шекараға шексіз жақындайды, бірақ қимайды, шекараны қимайды. Соны еске сақтаймыз. Ал осы котангенс функциясының енді анықталу облысын айтатын болсақ, 0 мен пидің арасы x тиісті деп жазып қояйық. 0 мен пидің аралығы. Ал мәндер жиыны минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін жаңағы айтқан тангенстегі сияқты. Мінекей құрметті оқушылар, бүгін біз осы 4 функция туралы мен теориялық сабақ өттім. Бұл тақырыпқа берілетін есептер бізде ұбытыда келеді. Мен осы тақырыптағы есептерге кейінірек міндетті түрде жақсы тоқталып көрсететін боламын. Бүгінге осы қасиеттерді ғана біз меңгеруіміз керек, білуіміз керек. Тағы да ескертіп айтамын балаларым. Осы тақырыпты оқыңыздар, қараңдар, мағынасын түсініп алыңдар. Келесі тақырып бізде берілген функциялардың, осы 4 функцияның таңба тұрақтылық аралықтарын қарайтын боламыз. Келесі сабақ қызықты, және оған есептер шығарып көрсететін боламын.
Келесі сабақта кездескенше біздің арнаға тіркеліп, қоңырау шалып басуды ұмытпаймыз. Келесі сабақтарда кездескенше.